дүйім жұрт асыға күткен токиодағы 32 ші жазғы олимпиада ойындары басталды дүбірлі додаға еліміздің үшінші мегаполисінен 10 спорт шаттанды. бүгін шымылдыға түрілген байрақты бәсекеге тамыздың 8 8-ші жұлдызына дейін жалғасады токио төрінде оқ спорт түрінен юрий юрков ертең өнер көрсетеді сондай ақ атудан зоя кравченко каратэден дархан асадилов юлдашев данияр берульцев софия бокстан захир сафиуллин байдарка және каноя есуден тимофей және сергей емельяновтар көркем гимнастикадан алина Дильханова дзюдодан галбадрах адганццек ел намысын қорғайды сонымен қатар жиырма төртінші тамыз бен 5 қыркүйек аралығында токиода 16 алтыншы жазғы паралимпиада ойындары басталады оған шымкенттен суда жуу Құрттүрінен Роман Ағалаков қатсат. Ол 24 тамыз 5-ші құркүйек аралығында еліміздің намысын ғорғайтын.